Франциядағы Марин Ле Пеннің ұлттық майдан партиясы аймақтық сайлаудың екінші кезеңде ірі жеңіліс тапты. Өткен аптада ғана бірінші кезеңде әсіре оңшылдары 0,5%-ын астам дауысқа ие болып алға шыққан еді. Франциядағы саяси текетірестің алдын ала нәтижесі туралы Ернат Қашқынов баяндайды. Ұлттық майдан партиясы бірде бір аймақта жеңіске жете алмады, бірақ қозғалыс жетекшісі осы нәтиженің өзіне разы. Марин Ле Пен ұлттық майданда қолдайтындар қатары соңғы 5 жылда күрт артқанын айтады. Бұдан басқа ол бәсекелестері Николя Саркози басқаратын консерваторлар мен Франсуа Алан жетекшілік ететін социалистер өзара ауыжаласқан деп айыптады. Кейбір округтерде социалистер саяси додадан шығып, жақтастарын консерваторлар үшін дауыс беруге үндеген. Ұлттық майдан аймақтық кеңестердегі депутаттар санын жоғалтса да, Францияның аймақтар деңгейіндегі ең басты оппозициялық күші болып қала береді. Біз талапшыл, бірақ сындарлы саясатты ұстанамыз. Себебі саяси альянстардан аулақпыз және жат мүддеге тәуелді емеспіз. Алдын ала мәлімет бойынша 40%-ға жуық дауыспен консерваторлар жеңіске жетті. Олар 13 аймақтың жетеуінде басым түскен. Одан кейінгі орында 30% дауысқа ие болған социалистер, олар 5 аймақта көш бастады. Енді біздің құзырымызда француздарды не нәрсе мазылайтыны туралы қызу пікірталас жүргізуге зор мүмкіндік бар. Мен Еуропа экономикалық саясат, жаппай белең алған жұмыссыздық, қауіпсіздігіміз балаларымызды оқыту жүйесінің құрылу жолдарымен тұтастығымыз қатты толғандырады. Аймақтық сайлау ел тұрғындарының қазіргі билік басындағы социалистер үкіметі мен оның қауіпсіздік және көші-қонға қатысты саясатын қолдау деңгейін көрсетіп берді. Алдын ала мәліметке сүйенсек, бұл жолғы жеңіс Саркозидің партиясына бұйырғалы тұр. Ернат Қашқынов, Әсет Толыбаев, 24 KZ.